Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Расул. Достар, че там, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Не хабар, не істеп жатсыңдар? Мен неге Ютубта жоғалып кеттім деген сұраққа жауап болатын болады. Короче, менде уақыт та жоқ, еще мен видео түсіруге, короче, уақыт та жоқ. И мен сабаққа баруым керек, сабақтан келіп сабақ жазуым керек. В общем, анау мынау уақыт өтіп кетеді, одан кейін уақыт жоқ видео түсіруге. Короче, менде Тикток бар. Короче, Тиктогыма тіркеліңдер, тез тез 1000 подписчик жеткізіп тастаңдар, 1000 подписчикке Тиктогыма. Тиктогымның ссылкасын затта қалдырам, комментарияда. Сол, короче, уақыт та жоқ, анау мынау сондай. Мен айтпақшы, алдыңғы видеомды көрген болсаңдар, мен сол видеода қалай ойнадым, осы видеода қалай ойнадым, соны жаза кетіңдер. Ойыным өзгерген ба, соны да жаза кетіңдер. Ойыным өскен ба сәл пәл, иә, деймін да. Жалпы сол, короче, әңгіме айтыңдар. Сол Ютубқа видео салайын деп, неге жоқ болып кеткенімді айтайын деп. Сол, короче, осымен видео аяқталады. Келесі кездескенше сау болыңдар.